תאריך ארעי. жылы ақпанда Ресейде буржуазиялық демократиялық революция болып монархия құлады. Әлихан Бөкейханов Ресей халықтары үшін туысқандық, теңдік және бостандық күні туды. Жаңа үкіметті қолдау үшін қазақтардың бірігуі керек. Жаңа тәртіпті нығайту үшін басқа халықтармен туысқандық байланыстарды күшейту қажет деген үндеу жолдады. Ұлт азаттық қозғалыс басшылары ұлттық автономия құратын, жалпы ұлттық мәселелерді шешетін сәт туды деп санады. 1917 жылғы наурыз сәуірде әр жерде жұмысшы және солдат депутаттарының кеңестері құрылды. Кеңестермен бірге уақытша үкімет органдары жұмыс істеді. Қазақстанда да қос үкімет орнады. Орал, Верный, Ақмола, Әулиеата, Семейде қырғыз ұлттық комитеттері құрылды. Уақытша үкімет реформашыл жолмен капитализмді дамытуға бет алу қажет деп санады. Ол империялық ұлт саясатын қайта құруға қадам жасай бастады. Революциялық пиғылдағы жұмысшылар кеңес арқылы Верный, Семей, Екібастұзды 8 сағаттық жұмыс күнін енгізуге, кеңестердің бағдарламасына помещиктердің жерін тәркілеу туралы талаптарды қосуға күш салды. Ақпан революциясы патша үкіметінің геноцид саясатын тежеді. Тыл жұмысшыларының орыс жұмысшыларымен, солдаттармен қарым-қатынаста болуы олардың саяси санасының өсуіне ықпал етті. Олар туған жерлеріне түрлі партиялардың мүшесі болып оралды. 1917 жылдың шілдесінде Верныйда қара жұмысшылар одағы құрылды. Ұлттық демократияшыл зиялылар ұлт азаттығы идеясын таратушы, ұлттық сананы оятушы, отаршылдыққа қарсы күреске дем беруші болды. Ол күресті Ресей либералдық демократиялық қозғалысының қайраткері, бұрынғы кадет партиясының мүшесі болған Әлихан Бөкейханов басқарды. Ахмет Байтұрсынұлы, Міржақ Дулатұлы, Әлімхан Ермеков, Ақпаев, Досмұхаметов оның пікірлес серіктері болған. Қазақ халқын отарлық езгіден азат ету, эволюциялық конституциялық жолмен автономиялық ұлттық мемлекет құру идеясы қозғалыстың негізгі өзегіне айналды. 1917 жылы 21 және 26 шілдеде Орынборда жалпы қазақ съезі болып, оған Ақмола, Семей, Торғай, Орал, Жетісу, Сырдария, Ферғана, Ішкі Бөкей ордасынан делегаттар қатысты. Қаралған мәселелер: мемлекеттік басқару формасы, қазақ облыстары автономиясын құру, жер мәселесі, халық милициясын құру, білім беру, сот ісі. Ал құрметті достар, әр видеоның соңында сіздерге тақырып бойынша 5 сұрақ қоямын. Өздеріңізді тақырып бойынша сынап көріңіздер. Ал ендеше алғашқы сауал жазып отырыңыздар, кеттік. Бірінші сұрақ. Ұлттық демократияшыл зиялылар ұлт идеясын таратушылардың басында кім тұрды? А. Міржақ Дулатұлы, Б. Әлихан Бөкейхан, В. Әлімхан Ермеков. 1917 жылы 21 және 26 шілдеде қай қалада жалпы қазақ съезі болды? А. Қызылорда, Б. Отырар, В. Орынбор. Үшінші сұрақ. Съезде қандай мәселе қаралды? А. Зорлық-зомбылық, Б. Мал сату, В. Мемлекеттік басқару формасы. Төртінші сұрақ. Уақытша үкімет реформашыл жолмен нені дамытуды көздеді? А. Капитализм, Б. Социализм, В. Либерализм. Бесінші сұрақ. 1917 жылдың шілдесінде Верныйда қандай одақ құрылды? А. Қара жұмысшылар одағы, Б. Социалистер одағы, В. Капиталистер одағы. Ал достар, қазір мына жерге жауабын жазамын. Кім қанша сұраққа дұрыс жауап берді? Астындағы комментарий бөліміне жазып кетіңіздер. Ал біз келесі тақырыпқа дайындалуды бастаймыз. Тарих ағай.